3 видео запретный экен, төбесіне жихад деп жазылған екен де. Анасының жаназасына бармай қалған азаматтарды көрдік. Надандықтан да жаман бұл. Такфир дегені бір адамды немесе бір қоғамды кәпірге шығару, күпірлікпен айыптау. Үйде бір өзім қалғанда Instagram, TikTok скачать етіп, сол видеолар көріп, сәл ойым бөлінсін деп скачать еткен. 3 видео запретный екен, біреуінде арабша жазылған екен, төбеде мен оны көрген жоқпын. Мен бағана видеолар көргенде айфондан да видеолар кесіп скачать етесің де, сондай мен кесіп скачать еткен кезде төбесіне жихад деп жазылған екен де. Мен оны көрмегенмін оны. Мен көрсем оны оқи алмаймын мен оны. Исраил Усейнов, Шымкент қаласының тумасы, діни білімі жоқ. Әлеуметтік желі арқылы терроризмді насихаттап, сот үкімімен 7 жылға сотталды. Осы білімсіздікмен келіп отырмын, какой-то видеоны скачать етіп, білмей. Біреу сол соғыс болып жатыр, ояқ шақырып жатқан жоқ. Ояқта соғыс так болып жатыр. Білмеймін қай жерде аж. Кім соғысып жатқанын білмеймін. Ояқта ештеңе жоқ. Тек қана автоматтан дауыс естіледі. Сендер қазіргі күнде жұмыс істеп жатсыңдар, ақша тауып жатсыңдар. Müslümandарға неғып жәрдем бермейсіңдер. Сондай нәшт вағыздар еді. Бұл Дагестанец еді, по-моему, что. Иногда давали не совсем дельные советы, которые подходят. Қазақстан Республикасының аумағында тіркелген өкіл болмағаннан кейін әлеуметтік желіде арабша Құран айтты, хадис айтты деп олардың ықпалына түсудің салдары әртүрлі жағдаймен аяқталады. Бұл сенің өмір сүріп жатқан зайырлы демократиялық құқықты мемлекеттің тағут мемлекеті. Лажың болса, шамаң болса, бұл мемлекеттен хижрат етіп, Дарул ислам мемлекетіне қоныс аударып кет. Болмасам, ертең мұртад діннен безіп, діннен шығып кәпір ретінде өлесің деген сияқты әртүрлі айла тәсілдердің негізінде уағыздары жиі кездесетін жағдайы бар. Ал енді бұл уағыздарды Құранда айтты, хадисте айтты деп ықпалына түсіп жатқан жастарды кездеседі. Экстремизм қоғамды 2 кезеңмен жүзеге асады. Алдымен идеологиялық насихат жүргізіледі. Екінші кезеңде экстремистік идеологияның ықпалымен қоғамды жікке бөледі, ортасына озбырлық көрсетеді. Соңы террорлық актіге ұласады. Соған сай экстремизмге қарсы күресте 2 сипатта болады. Ақпараттық және құзырлы органдардың күшімен тойтарыс беріледі. 2009-2010 жылдары кім келді бізге? Саид Бурятский келді. Саид Бурятскийдің дискілері, уағыздары, тарих сабақтары көбінесе жихад туралы. Хронологиялық кестеге қарайтын болсақ, дәл сол кезге келіп тұр. Адамдардың жаппай дінге бет бұруында. Арабша сөйлейтін адамдар бізге бәрі таңсық болды. Солардың бәрі қызық болды. Арабша сөйлейтін адамның барлығы не деп ойладық біз? Сапалы ақпарат береді деп ойлады барлығы. Яғни соның адамдар соңынан еріп кете берді барлығы. Яғни саралау болған жоқ. Мынаусы дұрыс, мынаусы бұрыс деген секілді. Және бұның соңының дұрыс еместігін қазір солардың берген бізге қозғаушы күшінің кесірінен осындай бізде Сирияға кетіп қалғандар болды, Афганистанға кетіп қалғандар болды, Уазиристанға кетіп қалғандар болды. Солардың барлығы осылардың әкелген ақидалардың жемісі, өздерінің тастаған суарған дәндердің келген бізге берген жемісі болды осы. Экстремизм деп мен ойлағаным сол тұрған жеріндегі нәрсеге қарсы шығу, адамдарды адастыру, соғысқа кету,
өз семьясынан адастыру, алып кету, илим билим жетпеген адамдары тез го алды ушу. Сондай истеу деп ойлойм. Примерно бір адам ен намаз оқып жатыр да, оны айта береді, жүр аняқа сен мұсылмандарға жәрдем бересің деп алып кетеді. Такфир және хижрат жамағаты араб тілінде ат-такфир вал хижра деп аталады. Енді бұл жерде екі сөз ден құралған ұйымның атауы. Такфир дегені бір адамды немесе бір қоғамды кәпірге шығару, күпірлікпен айыптау. Хижрат дегеніміз ол көшу немесе тәрк ету деген мағынаны білдіреді. Бұл жамағатта егер мына хавариждер сияқты, мына қазір сәләфиттерді көбінесе осы хаварижден тараған осы топтар деп айтып жатамыз. Такфир да осы сәләфиден бөлініп шыққан бір секта. Такфириттердің қаупі өз қатарына қосылмағанның бәрін кәпір санайды. Зайырлы билік құрылымын мойындамайды. Зорлық зомбылықты ақтайды. Дәстүрлі исламды жоққа шығарады. Жақтастарын хижрет пен жихад жасауға үгіттейді. Мұхаммед ибн Абдул-Вахабтың кітаптарын қарайықшы, осы біз вахабилік деп айтамыз. Мұхаммед ибн Абдул-Вахаб 18 ғасырда келген кезде Сауд Арабиясына революция жасаған адам. Бұл кісілер бірінші болып Британияда әбден академиясында зерделеп оқытылған кітаптары өз программасы бойынша кітаптар шыққан, сол кітаптарды енгізіп халықтарға оқыту арқылы болды. Ол кітаптарға мәдениеттерге тыйым салынғанмен өз араларына таратып жүр. Ал бұл кітапты оқыған азамат кешегі 18 ғасырда Сауд Арабияда болған революция болмайтын кім кепіл? Кім жасай алады? Осы кітап, мәдениет, ол идеология біздің шариғатқа мүлдем келмейтін кітаптар. Біз бұл кітаптарды мойындамаймыз. Ешқандай концепциясы біздің қазіргі ахлі сүнна вал жамағат емес, сүннет және жамағат иесі Ханафи мазхабының құрған ислами концепциясына мүлдем қоса келмейді. 2014 жылы Астана қаласы прокурорының арызы бойынша Сарыарқа аудандық соты ат-такфир вал хиджра халықаралық ұйымын экстремистік деп танып, оның қызметіне Қазақстан Республикасының аумағында тыйым салды. Ескертеміз, бұл ұйым ақш, Еуропалық одақ, Мысыр, Түркия, Ресей Федерациясы, Қырғызстанда қара тізімге енді. Исраил діни мазмұндағы араб, өзбек тіліндегі 10-нан аса материалды тыңдаған, парақшасына салған, тиктоктың тікелей эфиріне шыққан. Солай дауға тамыздық болған экстремистік мазмұндағы материалдарды көптің көруіне себепкер болған. Дәл сол материалдар кейін қылмыстық іске арқау болды. Біріншісі сол, бәрі нәрсе сол жалғыздықтың кесірі негізі. Екіншісі білімсіздік қой, мен ондай білім жоқ, мен интернетті жақсы түсінбедім, чтобы не запрет емес. Я үйде отырғанда звонок келді маған, қай жердесіз деді, үйдемін дедім. Үйден шығып далаға жұмысқа кетіп жатқан кезде экстремизм деп алып кетті. Осы видеолар скачать етіп, видеолар тарату, сондай үшін. Өзім түсінбей қалдым, не болып жатыр. Қазір әркімнің қол астында интернет. Кез келген бір сұрақ туындап қалдым, бірден жазып жібереді. Әсіресе ағылшынша
арабша, орысша, осы үш тілде Google-ға жалпы өзіне керекті бір діни мағлұмат адам вбивать ететін болса, бірден ең бірінші болып өздерінің жаңағы біз шейх сымақ деп айтамыз, өздерінің ғалым сымақтарының жауабы шығады сол жерге. Ал ол шейх сымақтардың бірден бір, былайша айтқанда, жалаулатып жүрген ұрандарының бірі ең дұрыс жолда біз қалғандар адасқан. Сондықтан егер сен дүниеңді уайымдасаң, өз қара басыңды ойласаң және ақыретіңді уайымдайтын болсаң, бізді тыңда, бізге ер, қалғандарының енді амал жоқ, оларға дұға қыласың, адасқан ғой олар. Айыптама оларды, дұға қыл. Бұрын айыптайтын. Қазір кішкене өзгерді формат. Исраил жастайынан жетімдіктің, жалғыздықтың ащы дәмін татты. Әкесі өмірден ерте өтті. Ал анасы екінші рет өмірлік серігін жолықтырып, соның соңынан Кавказға кетті. Қорғансыздың күнін кешкен Исраилдың ана мейірімін сезбегеніне биыл 14-ші жыл. Папам көрмеген мен, 2000-де қайтыс болып кеткен папам. 13 жасымда сол мамам Кавказға кеткен, күйеуге тиген. Мамамның ағалары, інілері солардың қолында болған, солар баққан. Туысқандар қалай қарайды енді, бәрі өзінің баласы сияқты қарамайды ғой, бір күн қарның аш, бір күн қарның тоқ, сондай өстім ғой. Сейрамда өзің баласынан жылы болады, саған как-никак өзің баласынан жылы болғандай саған жылы болмайды. Сондай болдық қой. Айта тұрмын ғой, адам басынан өтпесе ол түсіну қиын. Мен қазірдің өзім зорға ұстап тұрмын сөзін аша. Ол Әзербайжан ұлтының өкілі. Мектептен кейін оқымаған, көрші мемлекеттерге жүк тасып нәбақасын тапқан. 25-інде сүйіктісін кезіктіріп көңіл жарастырады. Бірақ қуанышы ұзаққа созылмады. Жоқ жерден шыққан жетімсің деп жекіргендер ерлі зайыптыларды ажырастырып тынған. Осылайша оның жетімдік тағдыры, жалғыздық пен қорғансыздығы, болашаққа сенімсіздігі және жат бауырданып кетуі қоғамның ісі. Қиыншылық туралы айтылатын уағыздар бар еді. Солар тыңдар едім мен көпмен. Сол ана видео, нәшид солар тыңдап, сәл ойын бөлінсін деп, тиктокта мен эфирде отырар едім, бәрін лайк болсын деп, сол видеоларды скачать тастаған ғой мен неге. Интернетті пайдалануда білімнен бұрын жауапкершілік жүгін білген абзал. Білгеніңді кейін үйренерсің. Ал жауапкершілікті білмей, жаза бассаң, өзің ғана адасып қоймай, өзгелерге де зияныңды тигізуің әбден мүмкін. Бұл әсіресе ғаламторды жайлаған теріс діни ағым мәселесінде өзекті. Қазақстан Республикасы зайырлы демократиялық құқықты мемлекет. Қазіргі таңда бізде 130-ға жоқ ұлт өкілдері, 18 конфессия тіркелген, яғни Қазақстан Республикасы көпұлтты көпдінді мемлекет. Ал енді Шымкент қаласында да көпұлтты қала. Яғни біздің мына Шымкент қаласына қарайтын Сайрам тұрғын алабында қарасты біраз мешіттер бар. Мешіттің имамдары қазақ тілінде тұрақты уағыздарын тұрақты жүргізеді. Басқарма тарапынан арнайы Ханафи мазхабына қатысты, ақида дейді, сенім мәселесіне қатысты бір-екі кітапты өзбек тіліне аударып, сол мешітте үлкен аудиторияларға таратқан жағдайда болды. Соның нәтижесінде біраз азаматтар шынында да өзі танымайтын, білмейтін шетелдегі Құран аяттарынан сөйлеп, пайғамбарымыздың хадисінен сөйлейтін жалған уағызшылардың шынайы бейнесіне көз жеткеннен кейін біраз азаматтар өзіміздің Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының өкілдігіне қарайтын КМДБ өкілдеріне жүгінуді бастады. Как будто бір андай өмірім өшіп қалғандай болып тұр. Жастарға мен айтарым, осыны ашып істемеу, дұрыстап өмір сүру, білмеген нәрсені істемеу, әке шешесінің қадірін біліп, ойланың қадірін біліп, осындай жерлерді көрмеу. Үкіметтен кешірім сұраймын мен, потому что мен білмей істеген бұл нәрсені. Кейіпкеріміз де интернетке терроризмге шақыратын материалдар жариялап жаза басты. Заң алдында жауапкершілік барын жадынан шығарды.
Салдарынан темір тордың артына тоғытылды. Ендігі тілегі өз өмірін сабақ етіп, жастарды теріс идеологиядан, рухани адасудан сақтандыру. Себебі бір адамның қатесі бүтін қоғамға ескерту. Ал оның бүгінгі жолы өкіну мен түзелу арқылы өзгенің тағдырын құтқару.